ассалаумағалейкум қадірменді көрермен сізбен бізді жоқтан бар етіп ақыл сана берген алла тағалаға сансыз мақтаулар мен шүкіршіліктер болсын күнделікті өмірде адам баласының басына түрлі сынақтар келіп жатады сол қиындықтардың басын бөлігін пенде өзінің тілінен табады сондықтан он бәленің тоғызы тілден деп халқымыз бекер айтпаған бағдарламамыздың бүгінгі тақырыбы тілдің пайдасы мен зияны жөнінде студиямызда қонақта ислам танушы олжас сейдманов мырза алды арнамызға қош келдіңіз қош көрдік м енді ә, адамды жаратқан алла сөзді де жаратты ә, жалпы енді сол адамның аузынан ә, жақсы немесе жаман сөздің шығуы неге байланысты әлхамдубисмиллях рахман рахим ассалауму алейкум рахматуллах баракатух өте керемет тақырып қозғапсыздар алла разы болсын <fif> жалпы керемет айттыңыз адам баласын аллаһ тағала жаратқан деп шындығында ә, ең әуелесі адам баласы осы нәрсені ұғыну керек мен тектен текке жаралған жоқпын өздігімнен дүниеге келген жоқпын және не істесем не айтсам да өзім білем деген нәрсе біздің егер де солай жүректе ә, қалыптасқан болатын болса онда өте ол қате түсінік өйткені бізді жаратқан бір алла және де соған ғана қайтамыз тек қана қайта қоймай бәлкім сол алланың алдында сұрақ жауапқа да қияметтің күне тартыламыз сондықтан әрбір ә, иманы бар адам аллаға және ақыретке иман келтірген адам осыны жүрекке ұран қылып ұғынып алу керек сонда оның жүріс түрісі де айтқан сөзі де ойлаған ойы да істеп жатқан іс қимылының барлығы әрбір нәрсені ойланып тұрып істейтін болады ал енді тілге келетін болсақ адамзаттың асылы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ә, алла субхана тағаланың өзі айтады бізге хабар береді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам жайлы Мә ол бос сөз сөйлемейді әшейін ауадан сөйлемейді Ин хуа вахи юха. оның сөйлейтіні тек қана уахи дейді сол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уаалм аллаһ тағаладан бізге біздің қалай жүріс тұрысымыздың барлығына аллаһ тағаладан жеткізіп отыр яғни yani, қалай біз өмір сүруіміз керек екенін не айтып не айтпауымыз керек екен сол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтады бір хадисінде мүбарак хадисінде адам баласы таңертең ұйқыдан тұрғанда бүкіл дене мүшесі тілге бас иедій сөйтіп тілге жалбарынады дейді біз үшін алладан қорқ. шын мәнінде біз саған тәуелдіміз егер сен тура жолда болсаң біз де тура жолда боламыз егер сен тура жолдан тайсаң онда біз де таямыз дейді яғни бүкіл дене мүшесі тілге ба бағынышты екен тілге бас еді екен бағынышты екен тіл өйткені егер тіл таятын болатын болса онда ары қарай ой да кетеді тайып өйткені айтқан сөз қазақта керемет бір сөз бар таза асыл мінсіз тас су түбінде жатады дейді таза асыл мінсіз сөз ой түбінде жатады дейді иә сондықтан ана ойлап сөйлеу әрбір нәрсені оғып сөйлеу осы нәрсенің барлығы жаңағы тілге байланысты өзіңіз айтқандай он бәленің барлығының тоғызы тілден яғни, яғни жаңағы адам баласының аузынан ә, жақсы немесе жаман сөздің шығуы ол ә, ойға байланысты иә ойға yeah. байланысты yeah. яғни ол адам қалай ойлады жаңа айтамыз ғой ә, жүрек қазан ә, тіл шөміш дейміз иә жүректе не болса тіл соны алып шығады дейміз яғни ойда не жатса ә, санамызда не тұрса біз тілімізден сол дүниелер шығады дейміз ғой яғни yeah. осыны таратып айтып берсеңізтағ иә yeah. yeah, шындығында ә, алла субханла тағала ә, жалпы істеуге бір нәрсені істеуге сөйлеуге қимыл әрекеттің барлығын басқаратын жүрек пайғамбарымыз саллаллахум айтты сендердің денелеріңде бір ет бар егер сол тура болса бүкіл денелерің тура егер ол бұзылса бүкіл денелерің бұзылады деді ол жүрек сол жүректен ә, шығатын нәрсе ол тіл алып шығады оны егерде жаман нәрсе болатын болса оның барлығы сол тілден шығады ал жақсы нәрсе болатын болса оны да көркем мінезбен тілмен алып келеді әрбір айтып жатқан сөздің ә, жақсы не болмаса жаман сөзін жаңағы оны міндетті түрде жауап беретін әр соған ә, айтылып жатқан сөзді босқа жан жаққа кетпей оларды екі періште бар алла субхана тағала бекітіп қойған Мә рақипб атид деген екі періште отыр сол періштелерді алла субханаа тағала айтады сендердің қаулин қандай да сөз шықса жақсы сөз шыға ма жаман сөз шыға ма бос сөз шыға ма оның барлығы шығып жатыр ма не қылады олардың қолында дейді яғни yani, бірден жазып отырады жақсы сөз шықса дереу біреуі жазады жаман сөз шықса екіншісі жазады ал енді соның жазып отрқан періштелердің барлығы ертең қияметтің күні не қылады алла қияметтің күні аллах тағаланың алдында паш еткізіп оны шығарады әрбір ә, адам баласы енді осы дүние келген кезінде оның сөйлейтін сөзі аллаға және ақырет күніне иман келтірген адам пайғамбарымыз саллаллаху айтады сөйлесе түзу сөз сөйлесін немесе үндемесін дейді яғни жаман сөз айту ол мүлдем момын адамға мұсылман адамға жат нәрсе ал енді жаңағы өзіңіз айтқандыандай мына ә, жүректен әрбір айтып жатқан сөз жүректен шығады дегендей али айтады момынның бір сипаты алдымен ойланады одан кейін сөйлейді дейді мұнафиқтың бір сипаты сөйлейді одан кейін сол сөйлеген сөзіне ойланады дейді тағы бір керемет бір маха әли раың сөзі бар сөйлеймей қалған сөзің дейді айтылмай қалған сөзің иесі сенсін дейді иә yeah. ал айтқан сөзің ол сенің иең дейді яғни yani, айтып қойғаннан кейін халық саған сол сөзіңе сол сөздің тұтқынысың яғни иә тұтқынысың қандай адам екенін сол сөзіңе саған дәрежеңді неңді мәртебеңді не болмаса қандай адам екенің айтып береді жалпы осы ну тілдің тілден келетін ең үлкен зиян қандай мысалы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалям адам баласы бір сөз айтады ол сөз айтқаны үшін алла субхана тағаланың ризалығына бөленеді және қияметтің күнге дейін алла тағала оған разы болады сондай ақ бір адам аңғармай кесірлі бір сөз айтады сол себепті алланың қаһарына ұшырап қиямет күнге алланың ашуы тарқамайды оған дейді сондықтан адам баласы жаңағы сөйлеген сөзі арқылы өзінің жаратушының не ризалығына бөленіп отырады не болмаса оның ашуына келтіріп алады алланың ашуына келтіріп алады ал осы дүниедегі ең ауыр сөздің несі ол аллаға серік қосу ең ауыр сөз құдай сақтасын егер ауыздан шынайы ол шығып кетсе жүрек оны бекітіп қойса өйткені айттық қой жаңағы шөміш ол тіл демек ол қай шығып жатыр ол жүректен шығып жатыр ол ең ауыр сөздің аллах тағала өзіне серік қосудан басқаның барлығын кешіру ад бірақ еік қосқанда алла субхан тағала кешірмейді өзіне күпірлік еткен өзіне серік қосқанда алла субхана тағала кешірмейді сондықтан сөзнің ең ауыры осы деп ойлаймын ғұлама мәшһүр жүсіп бабамыздың да керемет бір сөзі бар жаман жамандық қайдан туар дейді тілден туады дейді әркімге ақыл болса тілін буар дейді шығарсаң бір жаман сөз аузыңнан айдаһар болып артыңнан сені қуар дейді Оны жақсы сөз сөйлеген кезінде ол алланың ризалығына бөленіп саған риза болады аллаһ тағала жан жағындағы адамзаттың барлығы риза болады иә ал егер жамандық сөйлесең бірінші жаратушыңды қаһарына ұшыратасың өзіңе одан кейін халықтың барлығы сенен риза болмайды ал енді тағы бір жаман ненің сөздерінің бірі адам баласы жаман сөз сөйлей берген кезінде жаман сөздің сондай бір кесапаты өтірік сөз көп араласады ал өтірік сөз араласқан жерде алла субхана тағала өтірікшілерге алла тағала лағынет яғни алланың лағынетіне ұшырап кетесің сондықтан тіл ол сондай нәрсе не болмаса сен шындық сөйлеп не болмаса сен өтірік сөйлеп екеуінің бірінің қатарына боласың не болмаса қейін шыншылдардың қатарына керемет ы тағаланың ардақты құлдарының біреуіне айналасың не болмаса жаман сөйлеп өтірік сөйлеп ыыы ә, алла субхан ашуына келіп қаһарына ұшырап сөйтіп ең төменгі аллах тағаланы жек көретін құлдарына айналасың енді бір ә, мынандай бір жағдай бар енді ә, жақсы сөйлеймін сөйлеуді бір әсем сөйлеумен бір өзінің бір айтатын ойын бір әдептеп әсемдеп сөйлеумен шатастыратындар бар енді яғни ә, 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 бір әсем көп бір әсем сөйлеймін деп ә, көп көп сөйлеуге бір бой ұратындар бар Үм. енді қазақтың көрнекті жазушысы ғабит мүсіріроп айтқан ғой мысалы сөз көбейген жерде іс көлеңкеде қалады деген осы сөзуарлықтың зияны қандай мысалы иә yeah, пайғамбарымыз саллаллаху айтады не сөз сөйлесең де тіпті қалжыңдасып сөйлесең де шындықты сөйле дейді яғни yani, ол әсем сөйлеймін керемет сөйлеймін деп жаңағы ыыы ә, туралықтан тайынып кету ол да дұрыс емес өйткені адам баласы қандай сөз сөйлесін әрине ол жаңағы шеберлікпен аллах тағала тіл байлығын берген болатын болса керемет көркем жеткізу оның дәрежесі оның саты бөлек ал егер де сен сол керемет жеткіземін ыы халыққа не болмаса отырған ұжымға жамағатқа деп тұрып бірақта сөзіңде не мәнісі жоқ не тұзы жоқ не болатын болса сен әртүрлі сөйлегеніңді өзің түсінбей өзің білмей халық та оны түсінбейтін болатын болса онда ондай сөзден тыйылған арылған дұрыс яғни енді мынау қандай сөз айтсаңыз да ол ақиқатқа бір иек арту керек иә yeah. ақиқатқа сүйену керек қойын, әрине. қой енді әрине жалпы сөздің төресі ол жаратушымыздың сөзі ғой құран yeah. құран құраннан сөйлесең құранды білсең ә, тіпті арабшасын ә, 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 болмаса да жаңағы аудармашы қазақша ма қазақша тілінде керемет жаттап алып тұрып соны сөйлейтін болатын болсаң ен сөздің төресі одан кейін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи хадисі әуелде айтқандай пайғамбарымыз саллаллахуалейхи вссалам ауадан сөйлемейді әрбір айтқан сөзін алла субхан тағаладан уақи етіп уақи айтып отырады пайғамбарымыз са одан кейін біздің ата бабаларымыздың дана ұлы жаңағы сөздер қалдырған сол сөздерді сөйлеп айтқан дұрыс соңғы кезде бір батыстан келген бір не болу керек батыстың батыстан келген бір құбылыс болу керек мынау дебат деген пайда болды сөз таластыру яғни біз қазақшаға құл, аударған кезде осы сөз таластырудың бір құл, зияны қандай мысалы сөз таластырудың қандай да бір несі бар ма пайдасы бар пайғамбарымызам таласты... yeah, yeah. мөмін... ә, пай айтқан ғой сөз талас мүмін сөз таластырмайды дейді мысалы иә л бұл ә дұрыс айтасыз пайғамбарымыз салллахулхалам айтқан момын сөз таластырмайды жаңағыы ә, осы бір жаңағы ә, тақырып үшін бір не үшін олар бір біріне жаңағыыы қарағамайшылық бір жүрегін ауыртатындай адамның намысына арына несіне тиетіндей бір сөздерді айту о ислам дінінде ол қайшы нәрсе ал ә, Бұ, мен көптеген ғалымдарды жаңа есткем осы осы именно осы тақырып шынайы осы істеп жатқан істерінде ғалымдардың барлығына бір ауыз сөзі бұда хайыр жоқ деді бұл қайырлы іс емес деді бұдан жаңағы адамдар бұдан тура жол таппайды деді одан ешкім жаңағы тура жолға келмейді бұл пайғамбарымыз салаллаху алейхи жолы емес пайғамбарымыз саллалаху жолы көркем мінездік жолмен әрбір сөйлеген сөзі хикмет сөзбен мейірімді сөзбен оның жүрегі пайғамбарымыздың және оның ұстанған шынайы адам баласына шындықты махаббатты тура жолды алланы табу со жолды. ал бұл жерде есе әркім өзінің несін дәлелдеумен Оның жүрегінде анаған деген махаббат осы тура жолға келсін деген нәрсе жоқ онда яғни кемшілігіңіз іздейді дейсің ғой кемшілік табуға тырысады кемшілігін тауып дәлелдеп аузын жауып тастау деген секілді сондай нәрселер оның паш етіп тұр жүрек сүріндіруге тырысады иә сүріндіруге тырысады ода ода ыыы хидаят жоқ тура турашылдық жоқ тура жол жоқ енді мысалы жаңа әзіл туралы айтып қалдыңыз мысалы енді ыыы ә, адамдар әзілдеймін бір бірінің көңіліне тиіп жатады ыыы адамдар көңілі қалып жатады бір біріне осы әзіл айтудың ыыы әдебі қандай болу керек мысалы жаңа айтып қалдыңыз соны айтып берсеңіз ыыы жалпы қалжыңдап жатқанда міндетті түрде сен ііі біреу туралы қалжыңдайсың пайғамбарымыз саллаллаху алейх салам сондықтан айтады сен оның арына намысына тиетін сөз айтуға болмайды солай қалжыңдауға болмайды тіпті егер қалжыңдап жатсаң да тура сөз айтып тұрып қалжыңда бірақ тура сөз айттым соны ойнд бойында осындай нәрселер бар деп тұрып ананы ренжітетіндей жүрегін ауыртатындай ә, сөзбен де айтып қалжыңдауға болмайды ә, оның жаңағы көтер алатын кейбір адамдар қалжынды көтер алады соны алдымен сол нәрсені де мензеу керек қарау керек егер жағына ана сыныптастар болып құрдастар болып неғылып бір бірімен қалжыңдасады ол қалжынды бір бірінен әу бір бастан кішкентай кезінен бір бірін түсініп жататын болатын болса ол шындық болатын болса ода тұрған не жоқ бірақ та егер сен танымайсың неғылмайсың бір әріптесің жаңадан неғылдың тек ә, жаң, дұрыс бір біріңді әріптеспе немен таныстыңдар не болмаса да, жаңағы жұмыс кезінде сондай кезде де адам баласы байқау керек егер бір нәрсе айтып егер оның тіпті жүрегін қалжыңдаймын деп жүрегін ауыртып қойсаң барып кешірім сұра міндетті түрде кешірім сұрап оның жүрегін сен жай табуың керексің енді тіл туралы әңгіме болғанда біз енді біздің біз ойымызға міндетті түрде жаңағы ғайбат өсек келеді мысалы ең үлкен осы тілден келетін кесапаттың ең үлкендері мысалы осы мынау ғайбат пен өсектің мысалыыы ә, зияны жөнінде айтып кетсеңіз ғайбат пен өсектің ә, екі дүниеде де зияны көп бұл дүниедегі ең әуелі зияны сен ғайбаттап жатқанда міндетті түрде сен бір адамды ғайбаттайсың бір қауымды бір ұжымды жалпа айтқан кезінде адам баласын сен ғайбаттайсың енді осы адам баласын сен ғайбаттап жатқан кезінде ғайбаттаушы да естуші де да, сол адамға деген махаббат сүйіспеншілігі мейірімділігі шыға береді жүректен оны сен болса да жаман нәрсесін айтқаннан кейін сен оны уже сүю оны жақсы көру сүйіспеншілік мейірімділік сол нәрсенің барлығы сен жүрегіңнен кете береді алла субханала тағала өзі айтадымомын мұсылманның барлығы бір бауыр әлмуслим муслим мұсылман мұсылманның бауыры сен бауырыңды өзіңнің бауырыңды ол мұсылмандар бір біріне мейірімді деп пайғамбарымыз саллаллаху лейхисалам айтады мейірім болу керек а сен соны мейірімділікті сен ғайбат арқылы сен мейірімділікті алыстата бересің яғни исламға қарсы нәрсе ал ақыретте есе оның үлкен өте үлкен күнәсі бар ол бауырыңның тірдей етін жейсің ертең қияметтің күні біреуді сен ғайбаттап жатқан болатын болсаң оның күнәсін барлығын ол ертең саған жүк ә, арқы арқың қарай жүк қылып арқалап береді мә сен соны ғайбаттап соның жамандығын несін айтып не қылып алайда сен оның міндеті емессің өйткені алла субхана тағала адам баласының барлығ күнәларын жасырып қойды Иә абди Э ә, құлдарым мен күнәларым мен күнәларын жасырып қойдым неге оны паш етіп жатсыңдар мен жасырған нәрсені неге сендер әшкерелейсіңдер неге сендер айтасыңдар яғни сен кімсің оның күнәсін айтып айбын айтып жамандығын айтып не болмаса жаңағы қате кемшілігін айтатын сен оны жаратушысың ба алайда алай мен оны жасырып тұрмын сондай ақ әрбір адам біледі өзінің күнәсін ал аллах тағала барлық адамның күнәсін жазып қойған енді біз құқығымыз хақымыз жоқ біреудің айыбын біреудің күнәсін біреудің кемшілігін ашатын біреуге айтатындай айтсақ та біз өзінің бетіне айтуымыз керек иә иә yeah. айтсақ та біз яғни yani, бір ғана өзіне ғана, өзіне, ғана. Yeah. онда да онда да өзінің ә, бір әдебі бар әдебі бар Қосныл, сөзбен керемет неғылатын ә, оның жүрегіне тиіп ә, со, ә, сіз сондай ниетте айтыңыз осы жаңағы кемшілігі айыпты ол түзелейтіндей сондай деңгейде егер сіз бетіне басып тұрып тұрып айтатын болатын болсаңыз өзіңе қарап ал деп ол қабылдамайды ал егерде жаңашырлықпен мына хасан ұқсай мен үнемі соны айтам, пайғамбарымыз саллаллаху алейх саламның немерелері ә, дәретті бір ақсақал дұрыс жатқан болады енді екеуі де айтса ана ақсақал бала не айтып тұрсын деу мүмкін деп кішкентай болмысы жас сәбилер ғой ақсақал қалай қабылдайды деп сөйтіп екеуі ақсақал қараңызшы біз екеуміз арамыз тарсып қалдық менің дәретім дұрыс па мынаның дәреті дұрыс па деп сөйтіп екеуі айтады мен бабамнан естім яғни yani, бабам деп атқан пайғамбарымыз салллалм бірінші қолдарыңды жу деді одан кейін аузыңды ал деді мұрын дзе, сон екеуі де түгел пайғамбарымыз айтқандай дұрыс алады сонда мен түсіндім екеуіңдікі де дұрыс екен мен дұрыс алмай жатыр екенмін дейді қараңызшы қандай қабылдады сондай бір хикметті даналықпен оған жеткізуіміз керек мен оға тікелей сен сөйттің демесең де мен сондай естім бір іыі ә... неден сондай істепті негізі былай былай істесе қалай екен қалай ойлайсың деп өзіне ой салу керек оны сонда а деп тұрып иә осылай істеу керек екен ғой осылай айту керек екен ғой осы жағынан да ойлау керек екен ғой дегендей оған хикметпен даналықпен жеткізу керек енді мына асыл дінімізде хуснизан деген ұғым бар иә иә мысалы жақсы ойлау деген ұғым бар әие yeah. бір адам баласының тіршілігі күнделікті тіршілігі сол өзінің жақсы немесе жаман ойлау дағдысына тікелей байланысты екен hmm. яғни оның мысалы кәсібінің жүруі өзінің ісінің жүруі өзінің жаңағы тұрмысындағы береке береке болуы осының бәрі адамның ойынан келіп шығады екен мысалы ә, осыған байланысты не айтасыз сіз не айтасыз иә алла субханла тағала хадисіл қудсиде айтады мен құлымның ойындағындай жасаймын дейді. «Фа фа инна хайран, «Мен жайлы жақсы ойласа мен оған жақсылығымды игілігімді төгіп бере беремін дейді егер мен жайлы жаман ойласа онда жамандықты оған беремін дейді яғни Қосын зан осыдан шығады адам жақсы ойлау керек е бүгін иншалла күнім сәтті болады бүгін иншалла жақсы болады иә тек қана сол аллах тағаланың аллах тағала дұға етіп иә қаншаы ә, дұғалар бар пайғамбарымыз саллалам үйреткен үйден шығып жатқанда сол дұғаларды айтып жақсы оймен жақсы занмен жаңағы қадам басып жолына бастайтын болатын болса алла субхан соған сол ойына сай алла субхантағала оған бере береді егерде қалай болады екен деп жаңағы аллаһ тағала жаман ойлайтын болатын болса аллах тағала айтып жатыр онда мен оған жамандықты бере беремін дейді сондықтан үнемі адам баласында жақсы ой болу керек өзіне де отбасына да ағайын туысына да елге де үнемі жақсы ойда болу керек сонда алла субхан тағала сол ойымызға жараса бізге игілікті жақсылықты үйіп төгіп бере береді бәрекелді енді адам баласының бір жаңағы айттық қой қатты сүрінетін жерлерінің бірі жаңа ғайбатпен өсек қой енді ғайбат қой yeah. енді осы ғайбат пен өсектен бір қалай сақтана аламыз көбіміз мына нәрсені білеміз иә жаңа зиналық деген зинақорлық деген нәрсені иісі ә, мұсылман әртүлі жүрегінде иманы бар адам біледі ол қандай ауыр күнә екенін пайғамбарымыз саллаллаху алхилам айтады ал алайда одан да ауырлау күнә бар дейді сонда пайғамбарымыз салллахуайх лам сұраған кезінде ол қандай ауырлау күнә деген кезде ол ғайбат дейді өсек біреуді жамандау жала жабу өсектеу осының барлығы одан ауыр күнә дейді алайда оны ешкім ондай күнә екен деп ойламайды дейді сондықтан біз мына жүрегімізге сіңдіруіміз керек ойымызда болу керек зинақорлық қандай ауыр күнә болатын болса оның қандай азабы жаңағы үлкен бір тандыр сияқты бір ыыы алла субханла тағала жаңағы бір кейіпінде тандыр сияқты бір кейіпінде оның ішіне тола отты салып сол зинақорлардың барлығын соған лақтырады енді одан да ауыр күнә деп тұрған болатын болса онда біз ойлай берейік қандай ол ауыр күнә одан асқан екен сондықтан егерде ғайбатты осындай біз ыыы ә, деңгейде жаңағы жүректен арланып не қылатын болсақ ойланатын болатын болсақ адам баласы сөйлейін деп жатқан кезінде ойланады ей тоқта мен не айтайын деп жатырмын деп екіншісі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтты сөйлесең түзу сөз сөйлесе сөйле болмаса үндеме осыған байланысты сахабалар бірнеше амалдар істеді тіпті ә, риуатта келеді абу бәкір сыддықтың өзі тас тілінің астына тас тастаған екен сөйт, сөйткен кезінде бір кісімен сөйлеген кезінде сөйлейін дейді де сөйлеақан тасты алып тұрып сөйтіп сөйлеп, сөйлеп одан кейін салған кезінде абу бәкір бұл не пайғамбарымыздан көрдің ба деген кезде жоқ мен тілімді иелену үшін осы амалға көштім деді неден иелену деген кезінде сөйлесем дұрыс сөз сөйлеймін болмаса үндемеймін тура сондай бір әдіс бізде амалын жасауымыз керек әдіс қолдану керек егер сен өтірік сөйлеп қоятын болсаң ғайбат істеп қоятын болсаң ғайбат айтып қоятын болатын болсаң онда сен міндетті түрде соған ғым. жараса әрекетс ғайбат пен өсектің енді тағы бір үлкен қауіптілігі де осы ғой енді адам өзі бір өзі күнә жасап тұрмын деп ойламайды ғой яғни бұл тәубе жасаудан бір ыыы ә, тәубе жасау туралы да ойламайды да yeah. мысалы кісі өлтіріп қойса немесе бір ұрлық жасап қойса адам баласы біледі yeah. оның бір үлкен бір не екенін жаңағы күнә екенін біледі яғни адам баласы о, сол сондай сол, бір амалдардан кейін аллаға өзінің бір өкініп аллаға тәубесін жасайды ал yeah. енді жаңағы ғайбатпен күнделікті бір біреуді бір, бір тақырып етіп бір өздерінің бір ортақ етіп алып күнделік, кетіп жатады да адамды күнделікті өмірінде яғни бір оны күнә деп ойламайды да сол неден тосылып қл неден тосады ыыы шайтан алғын оың бір неден жаңағыдай енді шынында да со ол сондай адам ғой деген бір ойда болып адам бір тәубе жасаудан бір не істеп қалады тосып қоядыии иә өте дұрыс айтасыз басқа ана үлкен күнәлердің барлығын біз і күнә ретінде біліп және жасағаннан кейін шындығында адам баласы тәубе етіп жатады ыыы құдай кешірсін ғой кезінде сондай жасадық деп тұрып көп естеміз оны асқа не боып отырғанда үлкен ағаларымыз сөйтіп ады да, құдай кешірсін жаңағы істедік ә, қой кезінде болды ғой ондай нәрселер деп ал сөйтіп отыра сол астың өзінде ғайбат өсе айтып өсек айтып отыра береміз а, ол одан асқан күнә екен ойлап тұрғанда да жоқпыз шындығында сондықтан ыыы ә, осыны қазір көп тақ, осы тақырыпты көп қолдау ә, не қылу керек қозғау керек деп ойлаймын ә, бүкіл жаңағы бағдарламада бүкіл осындай телеарналарда жаңағы әртүрлі нелер ә, осын ақпарат нелердің барлығында өсек айту туралы ә, сосын біздің қазір ең несін нали беретін болдық шүкіршілік жоқ иә шүкіршілік, yeah, шүкіршілік жоқ кетіп қалды ыыы ә, жаңағы өзіміз не әрекет жасамаймыз алла субхан тағала бізге сондай шүкір алла бейбітшілік беріп тұр мүмкіншілік беріп тұр енді біз өзімізді ең әуелі өзімізді дұрыстап және артымыздағ ұрпағымызды дұрыстайтын болсақ онда иншалла дұрыс бағытқа дұрыс жолға көшетін ал біз өзіміз дұрыстамаймыз да сөйтеміз да басқалардың барлығына жылап налып өсек айтып ғайбаттап сөйтіп жүре береміз енді жаман ойлаудың өзі жаман сөз айтудың өзі бір ә, бір жақсылықтарды бізге келейін тұрған жақсылықтарды бір не істеп қалды олы жолына yeah. бір кедергі кедергі білді, yeah. болады ғой бөгет болады адам, адам баласының бір оның денсаулығына да кері әсер етуі мүмкін жалпы сосын оның бүкіл отының басындағы береке өзінің бір енді ақыретімізді айтпаған кезде ертеңгі дүниемізді айтпаған кезде бүгінгі дүниесіне де үлкен бір өзінің бір залалдарын тигізіп бі жатады кәдімгі иә yeah. иә yeah, yeah, өте дұрыс айтасыз өйткені ә, пайғамбарымыз саллаллаху йхисалам аражға ұшып бара атқан кезінде иә ә, жәбрайіл мына не нәрсе дейді қарайды ә, жер бетінен көкке көк қарай көк ыыы ә, нұрлы қара түсті жоғарыға көтеріліп жатқанды көреді дәл сол секілді ә, жоғардан жоғарыдан төмен қарай түсіп жатқанды көреді сонда жәбрайіл м айтады адам баласы аллаһ тағалаға жіберіп жатқан амалдарының себепті олардың бастарына түсіп жатқан жағдайлары дейді яғни жақсылық сен жіберіп жатқан болсаң жақсы сөз айтып жақсы амал істеп жатқан болсаң игілік істеп жатқан болатын болсаң аллаһ тағала саған да сол нәрсені жаудыра береді жақсылық жаудырады ал егер жамандық істеп жатқан болсаң жаман сөз айтып ойың бәрі ісің бәрі тірлігің бәрі жамандық болатын болса аллах тағала соған жараса саған алдындағы тағдырыңға жамандылықты үм, түсіріп отырады енді өмір болғасын пенде бір өзі ашуға бой ұрып жатады ашуға кәдімгі бой алдырып жатады сол қатты ашуланған кезде бойда қатты ашу кезде бір адамның аузынан бір жаман сөздер шығады тіпті бір қарғыстар шығып кетуі мүмкін осы қарғыс айтудан қалай сақтануға болады және оның ыыы ә... зияны қандай мысалы бір тіпті адамдар алла сақтасын енді өздерінің бір ұрпақтарына да бір кәдімгі тілдері тиіп кетіп жатады -кет -кет -кет, ашуланған кезде осы жөнінде бір тереңір жалпы ашу ол шайтаннан сондықтан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ассалам ең мықты палуан кім деген кезінде пайғамбар барлық сахабалар жаңағы иығы жерге тимеген адам шығар деген кезде жоқ өз ашуын тізгіндеген адам ең мықты палуан дейді ең мықты адам дейді ең сондықтан алдымен ашуын тізгіндейтін адам тізгіндей беле алатын адам ешнәрсе айтпай жаңа төбелесіп ұрысып кетпейтін адам ол ең мықты адам Машалла, ол керемет сипат момынның сипаты ал енді ашуын тізгіндей алмайтын адам айтып қойған адам жаңағы сөзін боғызау боғау сөзі қарғыс деген сияқты ол ойлану керек ол адам неге өйткені мына айтылған сөз бар емес пе сол айтылған сөз иесін таппаса өзіне қайтады қарғаған сөзі ана айтқан адам соған лайық болмаса лайықты болмаса ол сен айттың болды ол сондай болып қалады жоқ алла субхан тағала шешеді оныс айтқан сөзің сол адам ондай сөзге лайықты болмаса ол сөзің өзіңе қайтады яғни сол қарғысқа өзіңе қайтады сол айтқан сөзің өзіңе қайтады енді ардақты пайғам, пайғамбарымызға келіп бір адам келіп маған насихат айтшы деген кезде ә, ашуланба деп үш рет yeah. үш рет қайталайды ғой сол yeah. ашуланба деген сөз yeah. яғни бұл ашуланудың артында үлкен кәдімгі Ос, осы сөздің артында үлкен бір хикмет жатыр ғой енді әрине пайғамбарымыз саллаллаху алейи салам ол кісінің ашуланшақ адам екенін білді Со сондықтан адам өзін әр адам өзін білет қандай ашуланшақ екен және ашу келген кезінде қандай сабырлық ететінін қандай ыыы жаңағы тізгіндей алатынын білет. сода оған негізі әрекет жасау керек соған өзі ыыы машықтану керек осы сабырлықты тізгіндей алатындай ол үнемі осы ашу келген кезінде дереу соған неғылсын алла сынап жатыр тіпті айтып қойса әлігі ашуланып әлігі кісінің кіз, ренжітіп қоятын болса мына нәпсіні сындыру үшін өзінің кішіпейілдік таныту үшін барып кешірім сұрасын бауырым ренжімеші мен сені ашу үстінде айтып қойдым неғымашы ы ә, йып етпеші деп жаңағы кешірші деп кешірім сұрап неқылса ол өзінің нәпсісін ашуын Жаңа тәрбиелеп жатқан болады тізгіндеп жатқан болады ол момынның сипаты осылай егер өзіне еңбек жасайтын болатын болса жұмыс жасайтын болатын болса онда ол иншалла жақсы керемет ислами ә, мінездерді сипаттарды иншалла мойнына сіндіре беретін болады пайғамбарымыз саллаллаху йхислам мен сендерге жіберілдім мінез құлықтарыңды көркем деңгейге жеткізу үшін дейді адамдар бір біріне ә, сыр айтып жатады иә yeah. адамдар бір біріне сыр айтады сеніп кәдімгідей өзінің бір ішкі ойларын айтады соны бір ыбр ә, бірақ енді осы сыр шашпау дегенде мысалы ыыы ә, осы үлкен кәдімгі бір мағынаға ие нәрселердің бірі ғой енді yeah. яғни оны айтып қой біреуге жеткізіп қоюдың өзі бір ә, яғни аманатқа қиянат жасағандық болып есептелмейі ма иә yeah. ол аманат аманат берді сөз де аманат ә, бір зат берсе де оның барлығы аманат нәрсе ә, момынның сипатының бірі аманатқа қиянат етпейді сондықтан біреу саған ешкімге айтпа деп сөз бізде қазір сондай бір не болды ә, әйел кісілерде емес тіпті ол ер кісілерде де бар аманат деп беретін болса бір сөзді соны тура бір басқа біреуге айтқың келіп тұратын сияқты ы ә, сондай бір ыыы ә, жігіттер де әйел кісілер де көбейді естіп жатамыз мен ол кісіге бауырымға аманат қылып айтып едім ол айтып қойыпты дейді сосын біліп жатасың ол түбінде егер не қарайтын болатын болсаң әйеліне айтып қойған екен саған аманат қылып айтты ма сен болды әйелің болсын жарың болсын әкең болсын ана болсын ешкім алладан басқа ешкім білмеу керек оны саған отыз тістен шыққан сөз отыз рулы елге тарайды дейсіз ғой дәл өзі жаңағы айтқандай о, ол нәрсеге де ол бекем болу керек аманат қылып берген нәрсені ешқашан қиянат етпе сен өзің мұсылманмын момынмын аллаға және ақыретке иман келтірдің бе бітті бекем болу ол аманатты енді шариғатымызда мысалы өтірік айтуға қалай қарайды мысалы өтірік бір өтірік айтуға болатын жағдайлар бола ма мысалы ә, жалпы өтірік айтатын адам өзінің өзі үшін айтуға болмайды өзінің амандығын несіне не сондай бір жағдайларда өтірік айтуға болмайды бар шариғатта рұқсат беретін ө, жағы, ерлі зайыптыларды ұрысып жанжалдасып ажырасып кетпеу үшін өтірік айтса да жаңағы екеуіні жарастырып Ө, тату тәтті қылу үшін шариғатымыз рұқсат береді соғыс кезінде айла айлагершілікті жасауды сол нәрсеге де шариғатымыз жаңағы өтірік айтып неығнға рұқсат береді Ө, бірақ адам баласы өзінің жаңағы істеп қойған ісіне өтірік айтып сол нәрседен қулықпен шығып кету деген нәрселер барж біледі ғой жалпы өзі өтірік айтып тұрған нәрсесін ол өзінің ақталу үшін өзінің неқылу үшін айтуға болмайды ал біреулерге жақсылық болу үшін төбелесіп қалса не неғыып қалса е қой бауырым сен жайлы бол жақсы ойда жақсы не деп екеуін тату бауырларды ағайын туысты отбасындағын сол нәрселерді айтуға болады адам бойындағы кемшілікті мысалы адамның іс қимылындағы әбір, кейбір кемшіліктерді айтуға болатын жерлер бар ма мысалы бір ақпарат үшін айтуға мысалы біреу біреуден бір кеңес сұрауы мүмкін біреу біреу туралы мысалы мәлімет сұрауы мүмкін ғой бір жұмыс бір ұжымда мысалы егерде шындығында одан қауіп олса айтуға болады егер мысалы жұмысқа алып жатыр оның қолы жағы не дейді ұрлығы бар не болмаса ол сәл залымдау болмаса таза жаңағы өтірік айтушылардың бірі болмаса немқұрайлы қарайтын шындығында оның бойында сондай сипаттар болатын болса соны ескерту үшін өзінің жаңағы ақтап не болмаса оны жаңағы ыыы жоқ қылу оның қасынан жұмысқа алмау емес шындығында олда болатын болса солай ескертуге болады шариғатымыз рұқсат береді ей ә, тоқта деп тұр. болмаса біреу ыі ә, зұлымдық қылып болса мына ә, көрші дегенде не болмаса не сол жан жанындағы нелердің бәріне залымдық қылып жатқан болса онда құзырлы органдарға нелерге айтуға болады е ә, мынау осындай істеп жатыр ә, ә, мен көрдім шындығында осындай адам екен мынаған бір ескертіңдер ә, ә, осы жолдан тыйылсын адамдарға зұлымдықтан қойсын залымдығынан тоқтатыңдар мынаны деп айтуға құзырлы органдарға не болмаса соны тия алатын адамдарға айта алатын адамдарға тоқтататын адамдарға айтуға болады жер бетінде мына соғыс өртінің тұтануда да керісінше бір адамдардың бір бірімен бейбіт келісімге қол жеткізуде де тілге байланысты жатады енді тілге байланысты енді осы пайғамбарымыздың салаллаху өмірінен бабаларымыздң өмірінен бір мысал келтіре аласыз ба мысалы осыған байланысты иә шындығындаы дұрыс айтасыз құдай деп де айтуға болады иә мына адам адамда жалпы енді төбелес жалпы сол егер үндемей неғылмай артық сөз сөйлемесең төбелес ары қарай шықпайды бір біріңмен ары қарай айқайласып сөйлесіп неқыла беретін болсаң өрши береді сонымен ақырында қол жұмсайсың дәл осылай соғыста сол сол арқылы тіл арқылы бір біріне жаңағы ыыы не кете береді соғыс дебат 네, дейді дей, ғой дей, yeah, сөз таластыру сөз таластыру сол арқылы да кетеді мысалы көп нелерде қазір шығып жатыр бір бір елдерге тиіседі ол оның сөзі айтқаннан кейін мына жақтан қарап отырмайды мына жақтан сөйлейді еліміз үшін не бір жаңағы әртүрлі сөздер не жатыр біздің ата бабамыз негізі бейбітшілік өмірді қалаған бейбітшілікпен алайда егерде шындығында бізге қарай ә... шауыл шабуыл жасайтын болса онда ешкімді аямаған тарих оған куә тіпті жаңағы көрші елдерге көмектесу барғанда да ө, сол ж, ө, біз жеңіске жеткен ө, елдің тарихында жазылып тұр бізге келген ол кісілердің атқа мінісін көрсең ол кісілердің жағы жауынгерлігін көрсең ол кісілердің оттай көздеріндегі ж, ө, жағы батырлықтың несін сезінген кезінде біздің жүректеріміз шайылып қалды деген сондай сөздері бар ол ө, тарих куә оның барлығы біздің сол ата бабаларымыздың жаңағы мықтылығы жігерлігі сондықтан ә, жалпы біздің ата бабаларымыз бейбітшілікпен өмір сүруді қалаған ардақты ә, пайғамбарымыз да өзінің бір үлкен мақсаттардың үшін өзінің бір уақытша бір, бір, бір шегіністерге де барғанын білеміз мысалы құдайбия келісімінде мысалы ол жерде бір, өзінің бір соқысқа, қатты бір соғысқа қатты бір жаңағыдай принципке бармай уақытша шегініс жасап ә, сол мүшіріктердің жаңағы айтқанына кәдімгіиәайн айтайын дегенім пайғамбарымызд алғашқыда соғысты бірақ та кейіннен жаңағы келісімге келейік деген кезінде дереу тіпті олар жақтан көптеген e мүмкіншіліктері жақсылықтары нелер анадай көптеген жаңағы бекітілген келісімде бекітілген зат нелерді, ислам дініне пайғамбарымызға оның сахабаларына зиянды болса да оларға ы жаңағы мақұл келмесе де пайғамбарымыз саллам сол кезде келісті жоқ бейбітшілікті қалады жоқ болды он жыл бойы соғысп жоқ мақұл соғыспаймыз алайда сол соғы, келісімді өздері бұзды пайғамбарымыз бұзған жоқ пайғамбарымызға көптеген жаңағы сахабаларға не, не қылды ыыы зиянды нәрселер істеді дегенмен пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ассалам сабыр етіп жоқ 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 соңында бұзған кезінде алла субатағла үкім келді соғысыңдар бейбітшілік енді ыыы ең үлкен жер бетіндегі ең үлкен мұраттардың бірі ғой енді халқымызда ә, жаңағы қабан жырау деген қабілиса жырау деген кәдімгі үлкен кәдімгі жырау өткен сол кісінің сөзі бар ғой жаңағы ырыс қайда барасың ыыы ә, соғысқа құмар ой жоқ ұлан асыр той көп ыыы ә, соғысқа құмар ой жоқ бейбіт елге барамын деген сондай да сөз бар енді ә, тілдің мысалы ә. жалпы біздің дұғаларымыздың қабыл болуына ыыы құлшылықтарымыздың қабыл болуына қабыл болуында қаншалықты маңызы бар өте үлкен жақсы немесе жаман сөйлеуіміздің өте үлкен маңызды роль ойнайды тілдің несі бірде пайғамбарымыз саллаллаху айтады бір әйел кісі ә, түнімен құлшылықта күнімен жаңағы ә, ораза сондай бір құлшылығы өте жоғары алайда оның тілінен адамның барлығына зиян жеткізеді дейді яғни тілі оның ашы тілінен ғайбат та шығады адамдардың барлығы ә, жаңағы қасірет көреді дейді ол адам тозақы дейді ал сондай бір адам бар ә, ол құлшылығы да аса көп емес бірақта оның мінезі көркем оның тілінен ешкім зиян таппайды сөйлесе сөйлеген сөзі бәлкім барлығына балдай жағады сондай бір көркем сөз сөйлейді ол адам жәннати дейді сондықтан ә, адам баласы құлшылығым аллаға қабыл болсын десе аллаһ тағала риза бол, риза болғанын қаласа ол адам тіліне ие болу керек тіліне әрбір сөйлеген сөзін байқап сөйлеу керек әрбір сөзі мен осы сөйлеп жатқан сөзінен жаратушым маған риза бола ма әлде ашу келе ма деп ойланатын болатын болса сол адам кемелдік момын дәрежесіне жетеді бәрекелді олжас мырза енді бүгінгі әңгімеміз үшін сізге үлкен алғысымызды айтамыз алла ісіңізге береке берсін бүгінгі әңгімеміз көпшілік үшін өте бір ғибратты пайдалы әңгіме болды деп ойлаймыз құрметті көрермен осымен бүгінгі хабарымыз аяқталды бүгін студиямызда қонақта болған исламтанушы олжас сейдманов мырза жақсы ойлайық жақсы сөйлейік ағайын келесі жұмада жүздескенше